Сәлем, достар. Бүгін сіздермен тауық етін көкөністермен бірге дайындайтын боламыз. Ол үшін тауық еті, картоп, болгар бұрышы, сарымсақ, пияз және де дәмдеуіштер, сұйық май, майонез, кетчуп керек болады. Ең алдымен көкөністерімізді өзіңіздің қалауыңыз бойынша ұсақтап немесе ірі қылып турап аласыз. Мен пияз осылай ұсақтап турап алдым. Кесілген көкөністерді ыдысқа саламыз. Болгар бұрышында өзіңіздің қалауыңыз бойынша өзіңіздің қалаған формаңызды кесуіңізге болады. Барлық көкөністерді өзіңіздің қалауыңыз бойынша турап, ыдысқа салып, дайын болған көкөністің үстіне тауық етін салып шығамыз. Үстінен дәміне қарай тұз, бұрыш, паприка қоссаңыздар болады. Şimdi üstünü sürtmeye çalışalımız. Sosun mayonez, ketçup kosup, jaksılap aralastırıp alamız. Кетчуп қосу міндетті емес, өз қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Барлығын жақсылап араластырып, дайын болған бәрін араластырып болған соң үстінен қызанақ қойып шығамыз. -180 градуста 40-45 1 сағат көлемінде пісіп шығады. Астарыңыз дәмді болсын.